Түркістанда 10 жасар бала жоғары кернеулі тоққа түсіп майып болды. Дәрігерлер оның аяғын кесуге мәжбүр болған. Зардап шеккен бейбарыс Салықбайдың ата-анасы электр тарататын тораптың есігін ашық қалдырғандар өтемақы төлесін деп талап қойып отыр. Алайда энергетиктер кінә бізден болған жоқ дейді. Тараптарда аймақтағы тілшіміз тыңдады. Оқиға бір ай бұрын болған, содан бері тоқ соққан бейбарыс тырп етпестен ауруханада жатыр. 20 күндей жансақтау бөлімінде болды. Дәрігерлер алғашында баланың жағдайы ауыр болғанын айтады. Аяғының бір бөлігін кесуден басқа амал қалмапты. Қолы да қатты күйген. Осы жатқалы бері екі рет мынау сол қолының терең күйіне байланысты мынау терісіне ота жасалды пластика. Қазіргі кезде әлде де науқастың жағдайы жақсарумен, бірақ емін әлде де алады. Тағы да бір немесе екі отаға ота жасалады балаға. Бейбарыстың ата-анасы жоғары кернеулі тораптың қоршауы неге ашық қалған деп шырылдап жүр. Қауіпсіздікті ескермеген мекемеден өтемақы талап етуде. Бас станцияның енді үлкен, бұл тек қана біздің сақпозға емес. Мынау монтайтас бәрі жері кететін жоқ. Оны ашылмайтын жөнді құлыптарманан семейін. Біз енді жас баланың өмірі не болады? Аяқ кесілді, мына жерден аяқ кесілді. Алдын ойлағанбыз біз жер басып жүреді деп. Саусағы жарамайды дегенге. Баланың келешегі не болады, ол тағдырына балта шабылды уже. Сол жылда протез аяғына, ол сүйек өсет 25 жасқа дейін баланың аяғы өсет. Ол жылда соны операция істелуі мүмкін ол аяғына. Ал энергетикте жоғары кернеулі тоқ тарататын нысанның есігі ашық болды дегенмен келіспейді. Сөздерінше ойын баласы кәсіби мамандардың өзі кіре бермейтін 35 мың киловольттық желі тартылған аумаққа өрмелеп шыққан деп отыр. Қоршаулы тұрған басқансаның замогын бұзып кірген, іштегі қоршаулының ішінде тұрған қондырғы 35 мыңдық, оның замогын бұзамай үстіне шыққан ғой ограждениен, сөйтіп бала жарақаттанған. Одан кейін келіп замогын ауыстырдық, ішінде мал жүреді дейді. Ол малды жүрсе мынандай ішіндегі от пен сыртындағы от бірдей болып кету керек қой. Қазір бұл іспен полиция айналысып жатыр. 10 жасар баланың кімнің кінәсінен аяғынан айырылғаны содан соң анықталмақ. Айзат Өребекқызы, Нұрғазы Жүніс, Астана Таймс, Түркістан облысынан.